2017-тен бері таз ұстап келе жатырмын. Бірінші мені осындай Қоянды ауылына келіп, жер үй салған болатынмын. Содан кейін бір тазыға деген құмарлығым артып, тазыны көбейту қазір жойылып бара жатқан соң, тазыларды ұстауға ойыма келді. Сосын осыларды көбейту мақсатым болды. Осылармен айналысып, көбейтуді мақсатым сол болып келе жатыр. Менде қазір осы кезде үйдегі тұрғанмен 10 тазыдай бар менде. Олар енді жеті қазынаның кіретін тек қана тазы ғана, басқа иттер кірмейді. Өйткені құмай тазы киелі тазы. Аңызға айналған кезінде, қазақ ауылында ашаршылық кезінде бір ауылды бір тазы аман есен алып қалған. Мысалы, ашаршылық кезінде тазы өзі айдалаға шығып, кең далаға шығып, бір аңды, кез келген аңды алып келіп, соны сол мен арқылы аман есен алып қалған. Мен ойлайтын, бір үйде қайта бір екі тазы төбет болса, төрінде қазақы домбырамыз тұрса, ілі тұрса, және де қамшымыз тұрса, оның үсті нұрдың үсті нұр болады, нағыз қазақтың үйі болады деген ойдамын. Кел! Айт! Бұл тазы арнайы машинамен шығатын, атпен шықсаң да, ұстаған қоянын болсын, түлкісін болсын, өлтірмей алып келеді алдына. Ол жерде тартып, талап тастап, шырып тастау, ондай жоқ. Өзі біз алдында шыққан кезде, қоянды талап жатқан кезде, тиіспе деп, бір-екі рет үйретіп, алып, аузын алып, үйреткенбіз, әкел деп. Содан кейін уже қоянды да таламауға тырысып, әкелуге үйреп қалған солай. Бұның өзі аңға шығып тұрған сайын, бір тазы осы аузанса, мысалы, қоянның болсын, түлкі қарсағына аузансын, борсқа аузанса да, бір тазы алса, қоса осының істеп жатқанын тәсілін көріп, осы қалған тазылар көріп, талайды, алады, солмен арқылы ізге түсіп дегендей, солмен жұмыс жасауды үйрене бастайды. Мысалы, еттің бәрі қаз емес дейді, еттің бәрі таз емес дейді ғой, мысалы, тек көп алысқа шыдамды, осы тек құмай тазылар ғана. Аттың қанша километр жүрсең, 20-60 километр болса да шаршалмайды бұлар деген. Өзінің қай уақытта уақытың болады, қолың босайды, сол кезде аңшылыққа шығуға уақытың бөлсең, сол кезде тазылармен шығып отырсаң аңшылыққа. Керемет демаласың, ойыңды бөлесің, таза ауада тазымен шығып, азартың ашылады, адреналин дейді ғой, мысалы, қызықта бұлай дегенде хобби болғандықтан бізге аңға шыққаны қызық. Енді бұны үкімет қолға алып, осы қазақи құмай тазымен және қазақи төбеттерді көбейткені соған ат салысып үлесін қосса, нұрдың үсті нұр болады деген ойдамыз.